Талғар қаласының тұрғындары сайлау туралы заңда белгіленген құқықтарымен танысты. Алматы қаласындағы құқықтық қорғау және заңгерлік қызмет көрсету орталығының өкілдері жергілікті халыққа сайлау ережелері туралы айтты. Ұйымдастырушылардың сөзінше, мұндай шара саяси науқанның әділ өтуіне септеседі. Айта кетейік, мәжіліс пен мәслихат депутаттарына дауыс беру 19 наурыз күні өтеді. Задача нашего штаба. Біздің орталық өкілдері мұндай форматтағы кездесулерді жиі өткізіп жүр. Басты мақсатымыз азаматтарға тегін заңгерлік кеңес беру. Бұндай жұмыс сайлау алды үгіт-насихат кезеңі аяқталғанға дейін жүргізіледі.